Босатасыз! Аға, біз шынымен қайдамыз? Сендер құлдықтасыңдар. Ассалаумағалейкум, аға. Жай-жай жүрсіңдер ма? Ау. Жайша жүрсіңдер ма? Шай ішесіңдер ма дейсіз ба? Бізді мында шатастырып алып келді ау деймін. Біз екеуміз актерміз. Съемка деп шақырды ғой. Ей, сендер актерсіңдер ма? Иә, иә, екеуміз актерміз. Вы чё? Ей, неге қамап қойғансың бұларды? Шығар. Рахмет, аға. Құлдарыңыз көп болсын. Кәсібіңізге береке берсін, аға. Аға, бізді босатасыз ғой, иә? Әрине, әрине. Қалайсыңдар? Кету керек, досым, мынау мына жерден шығатын жол іздеу керек. Болмайды былай жүре бергенбіз. Біздің есікті ашып, бірге қашайық. Жолға аша алмаймын. Ей, мал екенсің, мал. Ұсталып қал. Охрана! Мынау қою ғой, сәл сұйықтау қылып берсеңдерші. Маған бесті күрекка. Қолымнан ұстап, ұшам десең алысқа, сезім зымырап, құлаштайды ғарышқа. Не істеп жүрсің сен? Құл екенін білесің ба? Біз құлдықта екенімізді білесің ба сен? Ей, махаббатты ойлайтын уақыт емес қазір. Ей, бізге жоспар керек қой. Не план, не план сенде бітпейтін. Сен маған сенші, алып шығам сені. Аға, мен атуға болмайды, құлыңыз болайын, аға. Уайымдама, сезбей қаласың. Аға, атпаңызшы, мен атуға болмайды, аға, мен атуға болмайды, аға. Бір удардан құлап қала береді екен да. Қайреке, мынау бар ғой, дәстүр, таптым ау сені.